Бүгінгі ұлттық кеңестің бірінші отырыс болды. Ол тек қана ұйымдастыру жиын болды. Ешқандай мына негізгі жұмыс болған жоқ. Бүгін біз үш топты құрдық. Бірінші топ ол саяси реформамен айналысатын топ. Өйткені саяси реформа, саяси модернизация елімізге ауадай қажет. Екінші топ ол экономикалық реформамен айналысатын топ. Бұл топқа өз басымда кірдім және басқа экономистер кірді. Үшінші топ ол әлеуметтік және мәдениет және рухани мәселелермен айналысатын топ. Экономикалық топтың отырысы бүгін бірінші отырыс болды. Мен сол топтың отырысында мынандай ұсыныстарды тастадым. Еліміз дамыған елге айналдыру үшін біріншіден бізге квазигоссекторды жаппай азайту керек. Өйткені квазигоссектор негізі банкрот, еліміздегі қаражатты жеп жатыр, сондықтан орта және шағын бизнеске қаражат жетіспей тұр. Ол бір, және жалпы мемлекеттің үлесін, мемлекеттің ролін экономикада азайтуымыз керек. Екіншіден, бізге жер мәселесін аяғына дейін шешу керек. Яғни, жердің ашық кадастр, космомониторинг болу керек. Яғни, жер кімнің қолында, кімнің айналысып отыр. Ол халыққа бұл. Мен дәл осындай күттім, осындай отырыс болады деп күттім, өйткені ең маңыздысы, ең басты мақсат бүгінгі отырыстың ол үш топты құру. Біз соны жасадық, құрдық. Бұл топтардың бірінші отырыстарды өткіздік. Бүгін енді жұмыстың